Назеркенің күлмегеніне 365 күн болды. Соңғы рет ол 2018 жылдың 1 сәуірінде езу тартқан. Достарының жүздеген талпынысы оған әсер еткен жоқ. Назерке, мен сені күлдірту үшін бір анекдот айтып берейін. Күзі күні қураған жапырақтарды бар ғой, қойлар чипс жеп жейді екен. Күлкілі ғой. Қырындас, сіздің аяңыз алып тұрған жоқ па? Неге? Сіздің түсімде көп жүрдіңіз ғой. Қыздарға бұл қырындама деп қашақ беретем. Жағдай өте қиын. Құрбыңыз миобиус синдромына шалдыққан. Бұл әлемде өте сирек кездесетін аурудың түрі. Яғни оның миының күлкіге жауап беретін бөлігі зақымданған сияқты. Егер мына дәрілерді ішсе, 3 күннің ішінде жазылу керек. Егер жазылмаса, онда өмір бойы күле алмайды. Өмір бойы? Қалай сонда өмір бойы? Отырсынды, мүлдем күле алмай кете ма бұл? Қандай дейді ауру? Миобиус. Тілін келмейтін ауру қайдан шықты? Назерке, күл. Күл, Назерке. Алло, Жанар, мен жеңдім. Бір жыл бойы күлмеудің қалай екен, білсен ғой сен. Роботқа айналып кете жаздадым. Бірақ жеңдім. Мен енді диванға жататын болам. Ал сен жерге жатасың. Назерке күлді. Назерке күлді? О, Назерге күлді о. Күлді ау айтеуір. Ай, санаттың әзілін, ай, әзіл қой өзі. Ана баланың қыздарға бөлдем қырындамаған дұрша. Миобиус синдромы деп қойын. Ай, осының бәріне шыдап баққан маған медаль беру керек. Назерке, сен күлді деп естідің, рас па? Иә, рас.